Парламент мәжілісінің отырысында мемлекет басшысы 2025 жылға қарай елде танымал жоғары оқу орындарының кемінде 5 филиалын ашу керегін атап өтті. Оның ішінде үздік жоғарғы оқу орнының бірі батыс аймағында орналасуы және техникалық бейіні болуы тиіс деп тапсырма берді. Маман дайындап, өндірісті білікті кадрмен қамтуда тәжірибесі бар оқу орындарының басшылары осы тапсырманы құптады. Еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің кешегі Қазақстан халқына жолдауында өте маңызды идеяларды айтып өтті. Соның ішінде меритократия, барлық салаларда заңдылықтың сақталуы және саннан сапаға қарай өту, нақты істерге өту, бұл жағы бізді өте үлкен ойландыратын маңызды идеялар. Және әрине бұл жерде біз білім және тәрбие мәселесіне үлкен блоктың ерекше көңіл аударғанын байқадық. Енді қазір бізде еліміздегі үлкен проблемалардың бірі бұл жастардың жұмыссыздығы деп атап өтті президент. Соның ішінде әрине жастардың жұмыссыздығы мәселесін шешуде жоғарғы оқу орындары үлкен рөл атқарады. Ол үшін әрине біздің дайындаған түлектеріміз, біздің дайындаған жастарымыз елдің деңгейінде, жалпы әлемдік деңгейде бәсекеге қабілеттілігі түсе алу үшін, бәсекеге қабілетті болу үшін біз осы жерде сапалы біліммен қамтамасыз етуіміз керек.